Сұрақтарға ашып алайық сұрақтарды. Керемет сұрақтар. Тағы да айтамын, Алла разы болсын, мұсылман болса. Егер де дінсіз болса, Алла дінге келтірсін иншалла. Енді айтады, сол мықты ғалымдарыңыз жер шар екендігін неге дәлелдеп бермеген? Ендеше Құран кәрімде жер кілем секілді плоский деп тұр ғой. Құрандағы ғылымға қарама-қайшы нәрселер неге айтпай кетеді дейді. Жақсы, келіңіз, біз сізге плоский жердің қандай екенін айтып берейік. Жердің домалақтығы. Біріншіден, қазірде бүкіл әлем, ол мұсылмандар болсын, мұсылмандар емес болсын, жердің шар тәрізді екендігін бәрін естеді, бәрі бір ауыздан келісті. Жоқ, бәрі бір ауыздан емес, көпшілігі келісті. Бірақ әлі де десе де, әлемде жер тип-текс деп жүргендер, жер төрт бұрышты деп жүргендер, әлі де нелер бар? Адамдар бар. Бірақ біз мұсылмандар, мұсылман ғалымдар, біз Құран-ы Кәрімнен де бұл нәрсенің дәлелін береміз, және де ғылым білімнен де біз бұл нәрсенің осындай екендігін естейміз, білеміз. Енді бұл кісінің айтып жатқан аяты, Құран-ы Кәрім жер шарының тип-тегіс екендігін айтып жатқан несі бар? Аяты бар. Ол мына бір жерде. Ол Аллах Тағала Ғашия сүресінде айтады. Уа илал арди кайфа сутихат. Сондай ақ жер жүзіне қарамайды ма? Қалай төселіп тіршілік етуге қолайлы етілгеніне деген аят. Сутиха деген сатх. Сатх деген тип-тегіс әлем деп айтылады. Тағы бір Құран-ы Кәрімде аят бар. Алла субханаһу тағала Құран-ы Кәрімде уал арда бада залика дахаха. Не дейді? Содан кейін жерді тұрақтап тіршілік етуге қолайлы етіп жайып қойды деген не Құрандағы аят. Осы аятты алды бұл кісі. Негізі бұл кісі білмеймін қайдан тауып алғанынша. Егер де осы видеоны көрген болсаңыз, басқа сұрақтарыңызды да қойыңыздар. Ол сұрақтарға жауап береміз иншалла. Сол жаңағыдай тауып алтағаны осылай қойды. Баяғыда бір Нәкірзайықтың бір несі бар. Мен Құрандағы грамматикаға қатысты 20 қате таптым дейді біреу. Қолына парақ ұстап алған, парақтар ұстап алған. 20 қате таптым дейді анау. Сөйтсе, айтпай жатты Нәкірзайық айтады, тоқтап тұрыш дейді. Не десе, сол 20 сұрағың пәленшенің кітабы ма дейді. Иә десе, болды, мен білемін оны дейді жаңағы. Айта бер дейді жаңағы. Сөйтсе, бәп шулап отыр да. Өйткені бүкіл әлемде бұл баяғыдан қойылып жатқан сұрақтарда олар ше. Бағана ғой, просто мұсылмандар ғылым білімнен төменде қап кеткендігі үшін бұларды мүлде естен шығарып жіберген да. Бірақ бұл қайтадан ашылады. Бірақ не үшін ашылады? Ислам дінінің хақ екендігі тағы да жаңарану үшін ашылады. Ислам негізі бұл сұрақтарды адамдар не үшін ашады? Ислам дінін бұзу үшін ашады. Бірақ бұлардың сұрақтары ислам дінінің жаңалануына себеп болады. Аллаху акбар. Бағана осы екі аятты келтіреді. Жақсы. Оған жауап айтайық. Біріншіден, аят. Уа илал арди кайфа сутихат. Біз жер жүзіне қарамай ма, оны қалай төсеніш етіп қойғандығын. Біз айтамыз, жер домалақ. Бірақ өзіңіз ойлаңыз. Не дейміз? Жер домалақ. Бірақ біз жерді домалақ деп айтпаймыз. Жер кішкене сопақтау болған домалақ. Иә? Жұмыртқа сияқты сопақтау болған домалақ. Бұны бәріміз не қыламыз? Бәріміз бұған келісеміз. Өйткені бұл айналу керек. Түсіндіңіз ба? Өйткені бұл не істеу керек? Бұл айлану керек жалпы айтқан кезде. Сол үшін осындай бір жер қалай? Осындай бір домалақ. Біз бәріміз білеміз, былай-былай несі бар, мына солтүстігі, мына шығысы, батысы, оңтүстігі, солтүстігі, былай-былай бөлінгендігін, былайынан не аламыз? Тұр, біз бұның жаңағыдай біз несін білеміз, меридиан сызығы деген сияқты. Осындай жердің осындай бар екенін білеміз. Жақсы ма? Енді Аллах тағала айтады, жерді біз неге бұл жерде, ана жерде сутихат деген жерді тип-тегіс деп жайып қойдық дейді. Сұрақ. Егер де жер тип-тегіс болатын болса, оның тип-тегіс екендігін айтуда не пайда? Көрдіңіз ба? Мысалы мен өзімнің бір пайғамбар екендігін дәлелдегім келіп жатыр да, мен айтып жатырмын, біз қаламды мынандай істеп қойдық деймін. Өзі осындай істеп қойылған нәрсе болса, оны мен осындай істеп қойылған деп мақтанудың не керегі бар? Жер өзі тип-тегіс болса, мен сол тип-тегіс екендігін айтуым арқылы өзімнің сөзімнің хақ екендігін не істеймін дәлелдеп? Бұл жердегі сутихаттан тип-тегіс етіп қойдық, төсеніш қылып қойдық, өмір сүруге қолайлы етіп қойдық дегеннен мағына оның тип-тегіс екендігін шығармайды. Ол жер домалақ болса да, иә? Сендер біреуің мына жақтасыңдар, біреуің мына жақтасыңдар, біреуің мына жақтасыңдар, біреуің мына жақтасыңдар, әрқайсың әр жақта тұрсаңдар да,
бірақ біз сол жерді тура бір теп-тегіс сияқты сендердің өмір сүрулеріңе қолайлы қылып қойдық деген аят ол. Түсіндіңіз ба? Ол тегіс деген сөз емес. Думалақ нәрсе негізі мәселен шар болса, думалақ доп болса, доптың сыртында біреу былай қарап тұрады, біреу былай қарап тұрады. Былай айтқан бүйтіп өмір сүруіміз керек қой, бүйтіп шығып кететін қылып. Бірақ Алла субхана тағала сондай жер думалақ болса да, бірақ мен сендерге сол жерді біреуің астында тұрсаңдар да, біреуің үстінде тұрсаңдар, біреуің жанына тұрсаңдар құлап қалмайтындай етіп өмір сүрулеріңе қолайлы қылып тек-тегіс қылып қойдым ғой деген мағына. Думалақ нәрсені тек-тегіс сияқты қылып жайлы қылып қойған мен емеспін бе деген сөз де бұл ше. Түсіндіңіз ба? Судихат осындай. Тағы да бір аят бар. Біз сендерге жерді мамдут қылып қойдық дейді. Сендерге әрдайым тоқтамайтын созылып, яғни кең кете беретін, тоқтамайтын қылып қойды дейді. Яғни сендер жүре бересіңдер, жүре бересіңдер, созылы созыңқы кете бересіңдер, қанша кетсеңдер де тоқтамайсыңдар, шығып кетпейсіңдер, сондай қылып қойдық дейді. Ол сөздің мағынасы, егер де жер думалақ болмаса, бұл аят жүзеге аспайды. Мәселен, жер теп-тегіс төрт бұрышты болатын болса, онда мен мына жақтан шығамын да, мына жерге неге кетемін? Түк түсіп кетемін. Ал жер думалақ болғаннан кейін мен не істей беремін? Мен айрана беремін. Бұл да бір Құран-ы Кәрімдегі Аллаһ Тағаланың жердің думалақ екендігіне ишарат қылатын нәрсе. Тағы да ең бастысы бұл жерде وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا دَحَاهَا деген мағына. Дахаха деген сөз, яғни біз жерді, осы жақты мағына, біз сосын ол жерді не қылдық? Сол сендерге қолайлы етіп төсеніш қылып қойды деген мағына. Бірақ дахаха деген сөзді біз лұғат кітапқа қарайтын болсақ, араб тіліне қарайтын болсақ, бұл да екі мағына береді. Біреуі бағанағыдай плоский теп-тегіс, біреуі домалақ. Араб тілінің тілдігінде, араб тілінің өзінде, грамматикасында, тілдік мағынасында дахаха, индиха деген нәрсенің мағынасы екі түрлі береді. Біреуі плоский теп-тегіс, біреуіне, біреуі домалақ. Қара, құдіретті. Аллаһ Тағаланың бір ғана сөзбен екі мағынаны қамтитын аят айтып жатыр. Бұл бөліп отырған жоқ. Тегіс домалақ қылдықты, кейін барып сендерге тегістедік деп атқан жоқ. Просто дахаха деп атыр. Думалақ бола тұра, тегіс сияқты өмір сүретін қылып қойдық дейді. Қара. Сосын Құранда не бар? Аят бар. Қандай аят ол? خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ. Аллах Тағала аспандар мен жерді мінсіз хақ етіп жаратты. يُكَوِّرُ اللَّيْلَ عَلَى النَّهَارِ وَيُكَوِّرُ النَّهَارَ عَلَى اللَّيْلِ. يُكَوِّرُ يُكَوِّرُ деген етістік. Араб тілінде юкауыр. Алла еді, ол әрдайым түнді күндізге орайды, да айналаны қараңғы түнекке айналдырады, сондай-ақ күндізді түнге орайды, да айналаны жарыққа бөлейді дейді. يُكَوِّرُ деген нәрсенің мағынасы ол не? Думалақ нәрсені орауды білдіреді. Мынау жер болса, мынау біздің жер планетасы болатын болса, қашан күндіз болады? Жердің мына беті күн мына жақта тұрған кезде осы күн түскен жағы не болады? Күндіз болады. Күн түспей тұрған жағы не болады? Түн болады. Жақсы ма? Күн түспей тұрған жағы түн болады. Күн түсіп тұрған жағы ол күндіз болады. Алла айтады. Мынау күндізді түнге орайды, түнді күнге орайды. Күндізді түнге орайды, күн түнді күнге орайды. Юкауиру деген сөз істетеді. Юкауиру деген сөз мағынасы ол не? Орау. Бір нәрсенің сыртынан орау. Бұл айтқан кезде түн күндіз келіп, тура түннің үстінен орап кетіп жатқан сияқты. Бірақ орау деген сөз, орау деген сөз ол төрт бұрыш нәрсеге істетілмейді. Ол домалақ нәрсеге істетіледі. Куралыған домалақ болған нәрсеге істетіледі. Осылайша ғұламаларымыз жер шарының не екендігін, жер шарының доңғалақ екендігін осылай баяндайды. Оса харашем савал қамар, Аллах Тағала бұл күнде, айда Аллах Тағалаға итағат қылады,
күллун яджри ли ажалин мусамма, және бұлардың барлығы белгілі бір уақытқа шейін өмір сүреді. Ала ва хуал азизул хаким, азизул ғафур, азизул ғаффар, ол Аллах Тағала не дейді? Азиз, шексіз үстемдік пен ұлық иесі, ғаффар, құлдарының күнә қателіктерін қанша жерден көп болса да тәубеге келіп иман келтірген үшін өте кешірімді зат деп Алла субхана тағала өзінің Құранын естиді, осылай баяндайды. Яғни Аллах Тағаланың юкауир деген сөзді істетуі, Аллах Тағаланың дахаха деген сөзді істетуі, және де Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде уал арда мададнаха, яғни біз ол жерді созып қойдық. Ол жерді созып қойдық, ұзын соз. Мысалы, біз жер жүзін кеңінен жайдық, созып қойдық. Ешқашан жүрген сайын тоқтап бір шегіне жетпейтін дей дәрежеде созып қойдық дейді. Бізде қазір машинамыз бар, самолетіміз бар. Мысалы, самолетім былай ұшсам, 1000 км сағатына ұшқан кезімде, мен сол егерде жер теп-тегіс плоский болатын болса, мен мына жерге шығып кетуім керек еді ғой. Созып қойдық деген сөз қашан жүзеге асады? Қашан домалақ болған кезде, үйткен самолет былай ұшып осылай не істеп жүре береді ол? Айналып жүре береді. Сіздің бірінші сұрағыңызға жауап. Кім айтты сізге? Құранда жерді Аллах Тағала плоский қылды, домалақ емес деп. Бұл жердегі сізге тосып қойдық деген сөздің мағынасы не болды жаңағы? Жер домалақ болса да, сендер сол жерден қанша, одан бөлек қанша ғылыми нелер бар. Мысалы, жер өз өсімен қанша километр айналады. Бір секундта бәленбай километр жылдамдықпен айналады. Сондай жылдамдықпен кетіп жатқан жердің үстінде шашылып кетпестен сендерді төсеніш етіп қойған Аллах Тағалаға ұлламайсыңдар ма деген аятты жерді плоский қылды, домалақ қылмады деген нәрсемен шатастырмау керек. Осылайша біздің ғұламаларымыз не дейді? Бұл жер шары не? Аллах субхана тағала оны домалақ қылғандығы жайында, және оны сол біз оны жерге төсеніш қылып қойдық, плоский қылып қойдық деген сөздің мағынасы домалақ болса да сендердің өмірлеріңе өмір сүру үшін қолайлы етіп қойдық деген Аллах Тағаланың адам баласына беріп жатқан нығметін ескерту үшін болған. Жақсы ма? Тағы да бір ғұламаларымыздың сөзі, дахаха деген сөздің тағы бір мағынасы бұл түйе құсының жұмыртқасына істетіледі дейді. Жер шары түйе құсының жұмыртқасына істетіледі. Жер ол доңғалақ емес, біздің глобус доңғалақ па бізде? Жоқ, кішкене сопақтау екендігін білдіреді. Иә, ол алғашқы кезеңде теп-тегіс деп ойлаған бәрі. Кейін анау 18-ші ғасырларда ғылым білім дамыды ғой. Ғылым білім дамыған кезде доңғалақ деп ойлады. Кейін 21-ші ғасырдан кейін ол доңғалақ емес екен, кішкене сопақтау доңғалақ екендігі не қылды? Жүзеге шықты. Бұл да бір Алла субхана тағаланың Құран-ы Кәрімдегі мұғжизасының бірі еді. Міне, сіз сұрақ қойдыңыз. Әсілінде Құранның қатесі бар деп айттыңыз. Бірақ сіздің сол Құранның қатесі бар деген сөзіңіздің артында қанша-қанша адамдар Құранның қатесі емес екендігін Құранның бәлкім 14-ші ғасырда ешқандай география, астрономия ешкім аспанға ұшпай жатқан кезде бір Меккенің бұрышында өмір сүретін бір жігіт тұрып адамдарға «Вал арда ба'да зәлика дахаха юкауиру лейла» деген сөздерді істетуінің өзі астрономия білмейтін адамның осы сөздерді істетуінің өзі ол сөздер оныңки емес, бәлкім сол жерді доңғалақ қылып қойған Аллах Тағаланың сөзі екендігіне дәлел болады.